Мынау азаматты барлыгыңыз таныйсыздар. Данияр деген жигит. Эстериңизде болса, өткөн жылы Мәүлид айынын карсаңында осы бир жамагат есими ким эди Касым? Бекназар деген азамат осы Даниярга умра қажылығын тосын сый етіп берген. Бауырымыз мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты Тауаф Тревел мен оған себепші болған мына Қасым бауырымыз жаңағы Бекназар деген азаматқа айтып, осы жігіт біздің мешіттің тұрақты жамағаты умра қажылығын орындап келді. Алла қабыл етсін. Құдайдан бір тілегені сол Меккеге барып осы дертімен шифа болсын деп бір дұға жасайыш деп Құдайдан көп сұраған Алла дұғасын қабыл етті. Бауырымыз міне умраға барып келді. Сондықтан қадірменді бауырлар, құрметті жамағат, ниет қылу керек. Кез келген нәрсеге бірінші адам ниет ету керек. Жақсылыққа ниет қылу керек. Құдай соған жеткізе көр. Әр кімнің Құдайдан бір сұрағаны бар, Алла міндетті түрде сұрағанымыз береді. Мына енді Алла Тағала осы Даниер бауырымыздың дертіне шифа берсін. Құдай қаласа енді Құдайдан тілеген сұрағаны көп қой. Аман есен бір жақсы келін түсіріп, апамыздың анасының қолын ұзартып Құдай қаласа иншалла тек қана осындай жақсы күндерде бұны Құдай Тағала сүйіншілей берсін, қуанта берсін деп мына айтқым келеді, сондай бір дұға жасағымыз келеді. Жаратушы Жаппар, Раббана Карим, мынау барша жамағатымыздың ауызбіршілігін арттыра көр. Жамағатымыздың дұғасын, тілегін өзің қабыл ете көр. Мына Данияр бауырымыздың да я Раббана Карим, жаратушы Жаппар, орындап келген умра қажылығын өзің қабыл ет. Мына осыған себепші болған Қасым бауырымыздың, жаңағы Бекназар бауырымыздың Раббана Карим кәсіптеріне береке бер. Осындай бір-бірімізге тек қана жақсылыққа себепші болуды, бір-бірімізді тек қана жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыюды Раббана Карим, басымызға қандай да бір қиыншылық келсе, сол қиыншылықта сабыр етуді Раббана Карим өзің біздерге, баршамызға өзің нәсіп ет. Уа ахиру дауана, әл хамдулиллахи раббиль аламин. Аллаху акбар.